Алтын Орда. Орда ғасырлық Еуразиядағы ең алып мемлекет. 200 жылдан аса Еуразия даласында үстемдік құрды. Орыс князьдарынан алым салық жинады, ұлы жібек жолы керуендерін қадағалады, Европамен сауда жасасты. Алтын ордалықтар ойлап тапқан жедел пошта әдісін бүгінде бүкіл әлем қолданады. Сонымен Алтын Орда туралы білу қажет деректерді 7 минутта айтып береміз. Бізге бүгін тағы да Бату есімді моңғол жігіт жол серік болады. Бір қызық айтайын, о дәуірде Алтын Орда атты мемлекет мүлде болмаған. Бұл атау 16 ғасырда, яғни мемлекет ыдырағаннан кейін орыс жылнамаларында кездесе бастаған. Ал шын мәнінде нағыз тарихи атауы Жошы ұлысы. Жошы Шыңғыс ханның үлкен ұлы. Әкесінің ұлдарына жер үлестіру сәтінен тарихи сахна шымылдығы түрледі. Үлестірген дегенде жаулаған жер сенікі дейді. Сөйтіп Жошы 1207 жылы жорыққа аттанып, әуелі Сібірдің оңтүстігіндегі тайпаларды бағындырады. Артынша наймандар мен меркіттерді шабуылдайды. Кейінгілері батысқа қашады, Жошы соңынан ілесіп отырады. Осылайша Шыңғыс хан империясының батыстағы ең шеткі бөлігі Жошы ұлысы қалыптасты. Кейін Жошының ұлдары бұл жерлерге Еділ бойын, Кавказды, орыс князьдықтарын, Қырым және Дунайға дейінгі Қара теңіз жағалауын қосып алды. Әуелгіде мұның бәрі алып империя құрамында болған. Алайда Шыңғыс ханның балалары мен немерелері өзара бақталасқа түсіп, әр ұлыс жеке мемлекетке айналды. Жошы ұлысы сол қанат пен оң қанатқа бөлінді. Ақ Орда және Көк Орда. Ақ Орда қазіргі Қазақстан аумағы. Ол Жошының үлкен ұлы Орда еженнің еншісіне өтті. Ал Көк Ордаға оның бауыры Бату иелік етті. Қазақстан президенті резиденциясының Ақ Орда деп аталуы тегіннен тегін емес. Байқадың ба? Елестет. Бұрынғы заманғы Ақ Ордада келе жатырсың. Кенет алдыңнан таңғажайып қала шығады. Адамдары ғимараттармен қоса тұтас бір ағзадай жүздеген шақырымды артқа тастап көшіп барады. Моңғолдар көшпенді халық болғандықтан бас қала маусым сайын өзгеріп отырған. Сонда Астана не болды дерсің? Хан қайда болса, ол сонда ғой. Сондықтан әуелгі Астана Бұлғар болса, Сарай Бату, Сарайшық пен Сығанақ та бас қала болды. Хан өзінің отбасымен бірге көпестерді, қол өнершілерді және әскерді көшіріп әкететін. Еуропалық саяхатшылар өгіз бен атқа жегілген мыңдаған арбаны көргенде аң-таң болған. Арба үстінде қала тұрғындармен қоса мешіт, базар, тіпті ас үй кетіп бара жатса таң қалма. Көшпелі қалаларда қыз-қыз қайнаған өмір ғой. Тиын соғылып, қонақ үй салынып, тіпті кәріз жүйесі жүргізіледі. Алайда оларда бірақ нәрсе, қаланы қоршаған қабырға болмаған. Сол себепті де қалалар ұлғая беретін. Сарай Батуда шамамен 100 мыңға жуық адам тұрған. Орта ғасырлар үшін бұл нағыз мегаполис. Мұншалық ауқымды мемлекетті қалай басқармақ керек? Астана ауыстырғыш, халқы да, жауы да көп. Интернетте байланыста жоқ. Жошы ұрпағы бұл ретте де амалын тапқан. Сол заманның ноу-хауы ям жүйесі деп аталған. Былайша айтқанда экспресс пошта ғой. Елдің түкпір-түкпірінде 30-60 шақырым сайын бекет болады. Сол бекеттерде атшабар ат ауыстырып мініп, немесе хатты келесі курьерге табыстап отырған. Жүйенің тиімді болғаны соншалық, әдетте 10 күнде жететін хат-хабар бірақ тәулікте жетіп отырған. Орта ғасыр үшін найзағай ма? Алайда шабармандар тек пошта қызметімен шектелмеген. Бұл жүйе лезде мемлекетті тиімді басқару тетігіне айналды. Хандар ям жүйесі арқылы жарлық таратып, әскерді жабдықтады, барлау қызметі дамыды. Алтын Орданы қуатты еткен жолдар мен пошта жүйесі ғана емес. Ең басты байлығы адамдар. Моңғол, түркі, славян, парсы, мұсылман, христиан, тәңіршілдер. Әр түрлі этнос сенім мен көзқарас иесі бір ордада тоғысты. Себебі хандар ұлт пен ұлысқа қысым көрсетпеудің маңызын ұққан. Тіпті билеушілердің жұбайларының көбі христиан болған. 14 ғасырдан бастап ресми дін ислам болғанына қарамастан. Сарай Батуда кей ұлттардың өз базары бар аудандар болған. Ал араб пен парсы көпестеріне тауарын қорғау үшін бөлек дуал тұрғызуға рұқсат еткен. Алтын Орданың тағы бір ерекшелігіне мына суреттер дәлел. Мұнда Шыңғыс хан мен Бату және Абақа хан бейнеленген. Ал мына суреттерде ағылшын корольдері мен Осман сұлтандары. Ал мынау Қытай императорлары. Қандай айырмашылық байқадың? Алғашқы суреттегілер әйелдермен бірге бейнеленсе, кейінгілерінде ел билеушілері жалғыз өзі түскен. Оның сыры мынада. Алтын Ордада әйелдердің рөлі де, маңызы да айқын болған. Батудың бәйбішесі Борақшын ханым күйеуі қайтыс болғанда билікті өз қолына алғаны бар. Хандардың жұбайы елшілерді қабылдап хат-хабар жүргізген. Әйелдер атқа мініп, жүзін тұмшаламаған.
Негізі таңғалатын түгі жоқ. Алтын Орда құрылғанға дейін-ақ 15 ғасыр бұрын дәл осы сайын далада скиф патшайымдары да әскер басқарып жауға қарсы соғысқан. Қысқасы, Алтын Орда осындай мемлекет болды. Шекарасымен қамалы жоқ, есесіне логистикасы мінсіз, халықтар мен дінге деген төзімділігімен ерекшеленген держава. Алайда тарихтың таразысы қатал. Оған тіпті кейде мықты мемлекеттер де төтеп бере алмайды. 14 ғасырда орданы алауыздық пен сыртқы жаулардың шабуылы әлсіретті. Әмір Темір соққы беріп, 15 ғасырға қарай алып мемлекет бірнеше бөлікке бөлінді. Картада Қазан хандығы, Қырым хандығы, Сібір хандығы және Қазақ хандығы пайда болды. Бұл енді басқа әңгімеге арқау болар оқиғалар. Көрем десең, ролик дайын. Арнамызға жазылып, қоңыраушаны бас. Жаңа шығарылымдарды қалт жіберме.